Абай ауданында дзюдо күресінен облыстық ашық турнир өтті. Жарыс Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы Манарбек Тотановты еске алуға арналды. Турнирге Абай облысына қарасты барлық аудандардың мықтылары жиналды. Абай ауданына барып келген әріптесім тақырыпты жалғастырсын. Шыңғыстау бөктерінде туған Тарланбоз ауылдағы Мағауия Оразбеков сынды түйе балуан әрі бапкерден тәлім алған, қазақ күресіне ден қойып ауылдық және облыстық, одан кейін республикалық турнирлерде жүлдегер атанған. Тәжірибелі жаттықтырушылардан шыраған Манарбек Бекенұлы самбомен айналысып, республикалық белдесулерде ол жасалады. Сонау кішкене кезінен бастап оң талантына тәнті болатынбыз. Өйткені сол 5-4-5 жасының өзіндегі, өзінің 2-3 жасы үлкен ағаларымен күресіп, соларды алып соғып, біз соған кәрімақтай таң қалып, соның ары қарай соның дәлғасында біздің Мағау ағамыз тұрды. Ол кісі де жүгіріп кеп жаңа әскерден келген кезі осы талантты танып, жаңағының әдістерді үйретіп, кішкентай болса да Манарбек сол кезден шыңдалып еді. Спортшылардың арасында достық пен өзара татулық қатынастарды нығайту және дзюдо күресін дамытуды кеңінен тарату мақсатында ұйымдастырылған турнирге облыстағы барлық аудандардан спортшылар қатысты. Жарыстың ашылу салтанатына Абай ауданының әкімі, өңіріміздегі спорттың дамуына елеулі үлес қосқан азаматтар мен Манарбек Таутановтың туған туыстары қатысты. Манарбек ағамыздың еңбегі орасан зор. Бүкіл қазақ еліне олимпиадаға 2 рет апарған адам. Қазақ елінің осы дзюдо саласына еңбегі, қазақ күресіне болсын, самбо күресіне болсын, еңбегі өте зор сіңген адам, осы жердің тумасы. Қазір енді осы белгілі себептермен өмірден озып кетті. Сондықтан енді біздің кейінгі жас буындарға насихаттау есебінде, оның үстіне көп кейінгі жас буындар біле қоймайды ол кісінің қазір есімін. Сондай атын өшірмейік деп, ол кісіні елге танытайық деп, сондай мақсатта енді насихаттап отырмыз. Бапкерлердің айтуынша, қазір дзюдо күресі облысымызда қанат жаюда. Жастардың бұл спорт түріне қызығушылығы жыл санап артып келеді. Жалпы спорттық дзюдода соққы беруге тыйым салынған. Сондай-ақ қолмен аяқтан қапсырып ұстау, көзді шұқу, жақты ауырту, қылғындыру сияқты әдістерге де тыйым салынған. Дзюдо күресі болсын, қазақ күресі, самбо күресі болсын, күрестің әр түрінде бізде облысымызда өте мықты дамыған. Әр залда жоқ дегенде 200-300-ден артық спортшылар, әр жас бойынша одан да асып кетеді. Енді мен ойлаймын, болашақта осы бауырларымыз әлемді олимпиадаға бағындырады деген ойдамыз. Абай ауданына 10 шақты оқушы алып келдік Зайсан ауданынан. Енді дайындығымыз жақсы. Осы жолы Семей қаласынан балалар оқу жаттығу жиынын өткіздік. Абай ауданы Семей қаласы мен Зайсан қаласының ортасында оқу жиыны өтті. Дайындығымыз жақсы. Бұйырса, бұйырғанын аламыз. Облыстық турнирге барлығы 181 жас балуан қатысты. Облысымыздың әр ауданынан келген спортшылар боз кілемде белдесіп өнерлерін көрсетті. Жарыста бабы мен бағы қатар шауып жақсы нәтиже көрсеткен палуандардың көпшілігі дзюдомен бала күннен айналысатынын байқадық. Жақсылар өте мықты, бәрі дайындалған. Өзім ұзақ дайындалдым, кішкентай кезімнен дзюдода жүрдім. Дзюдомен 4 жыл айналысудамын. Бұйырса, Шәкәрім университетіне түсе, иә, 11-ден кейін бұйырса. Бұнда тек қана күш қана емес, техника да керек. Жарыстың қорытындысы бойынша жүлделі орынға ие болған спортшыларға мақтау қағаздары мен медальдар табыс етілді. Ұйымдастырушылар дәстүрлі облыстық турнирден соң республикалық чемпионат өткізуді жоспарлап отыр. Рүстем Қайратұлы, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.